Әрине, мен сенімен келсем, өйткені осы жылы 19 маусымда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өз жарлығымен Түркістан облысын құрып, Түркістан қаласын оның орталығы ретінде бекітіп, Шымкентке республикалық маңызы бар қала мәртебесі берілді. Мінекей 2018 жылдың 19 маусымы. Бұл біз ғана емес, түбі бір түркі халықтары үшін зор қуаныш. Екен айта кетуіміз керек. Иә, түлеген, түрленген Түркістан қандай десеңші, шіркін. Түркістандағы әріптесіміз Жандос Жұмабекұлына кезек берсе, құрметті көрермен. Жандос, бізбен тікелей эфирге шығуға дайынсыз ғой. Тәуелсіздік күні құтты болсын. Бізді тыңдап отырсаңыз, киелі Түркістандағы мерекелік көңіл күй қалай? Рахмет, елордалық әріптестер, Түркістанның облыс орталығы болып қайта түлеуінің өзі тәуелсіздіктің жемісі. Елбасының 2018 жылғы 19 маусымдағы тарихи жарлығы рухани шаһардың дамуына ерекше серпін берді. Тарихи өлшеммен қарасақ, бұл өте қысқа уақыт. Алайда атқарылған шаруа қыруар. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та өз тарапынан жаңа Түркістанның өрлеуіне барынша қолдау көрсетіп, қадағалап отыр. Соның нәтижесінде Түркістанның жаңа келбеті қалыптасып келеді. Мына алдарыңызда тұрған көркі көздің жауын алатын жаңа нысандар соның айқын дәлелі. Алғашқы кезекте Түркістан қаласында 175 нысанның құрылысы жоспарланса, биыл жыл соңына дейін соның 102-сі пайдалануға беріледі. Киелі шаһарды рухани мәдени орталық ретінде дамыту үшін өткен жылы 9 әлеуметтік нысан тапсырылса, биыл 20 нысанның құрылысы аяқталады. Олардың дені әлеуметтік маңызы бар ғимараттар. Сонымен қатар Түркістан туризмнің де орталығы. Мұнда келген меймандарды қабылдап, бағыт-бағдар беретін қабылдау орталығы да ашылған. Осы орталықтың мүмкіндіктері мен өңірде туризмді дамыту бойынша атқарылып жатқан жұмыстар жайында облыс әкімінің орынбасары Мейіржан Мырзалиевтің пікірін білген едік. Бұл орталықтың басты мақсаты туристерге облысымыздағы бар туристік потенциалдық мүмкіндіктерді осы жерден ақпаратты алып, содан осы орталықтан басқа нүктелеріне баруға мүмкіндік береді. Одан бөлек бұл орталықта цифрландыру жұмыстары қолға алынған, интерактивті карталар арқылы туристік объектілерді толыққанды танысып, егер туристке ұнаған жағдайда сол маршруттарға жол жүруге мүмкіндік туғызатын орталық. Осы 2 жылдың ішінде туризмге қатысты 13-тен астам жоба іске қосылды. Жалпы биылдың өзінде 50 миллиардқа жуық инвестиция тартылып, туризм саласына қатысты іске қосылып отыр. Жалпы жоспарға сәйкес алдағы 5 жылдың ішінде 3,5 миллионға дейін туристі қабылдауға жұмыс жасап отырмыз. Түркістан күн өткен сайын заманауи шаһарға айналып келеді. 5 жұлдызды қонақ үйлер пайдалануға берілсе, аумағы 188 гектарды алып жатқан керуен сарайдың да құрылысы жүріп жатыр. Жақында қалада халықаралық әуежай іске қосылып, қазір Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларына күнделікті әуе рейстері ашылған. Қазіргі Түркістан бұрынғы аудан орталығына мүлде ұқсамайды. Күшейтілген карантин тұсында да құрылыс қарқыны бәсеңдеген емес. Қаланың бас жоспарына сәйкес даму кезеңі 2050 жылға дейін есептелген. Негізгі деген нысандардың барлығы алдағы 5 жылда салынып бітеді. Айта кетейік, алдағы наурыз айында Түркістанда күллі түркі әлемінің елдері бас қосып саммит өткізеді деп жоспарланып отыр. Бұл да болса тәуелсіздіктің бір жемісі. Әріптестер, сөз тізгіні өздеріңізде. Рахмет, Жандос. Ал біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз.